Саламатсыздар ма? Жоғары мектепте физиканы оқыту әдістемесі пәні бойынша бірінші тақырып. Қоғамдық дамудағы білім беру жүйесінің рөлі. Негізгі сұрақтар екі сұрақ қарастырамыз. Бұл екі сағаттан тұрып бұл сұрақ. Бүгін қарастыратымыз екі сұрақ. Бірінші ме? Жоғары білім беру жүйесін жаңғырту қажеттілігінің себептері. Және екінші сұрақ, білім беру дамытудың заманауи үрдістері, балон процесі. Егер де үлгермей қалсақ, осы екінші сұрақты келесі сабақта жалғастырамыз. Қазіргі уақытта адамзат индустриалды қоғамнан ақпаратты қоғамға көшуде. Бұл адам қызметінің көптеген салаларында айтарлықтай өзгерістер енгізу қажеттілігіне ықпал етеді. Олардың көптеген елдер сарапшыларының пікірінше, жоғары білім беруді жаңғырту қажеттілігі әр түрлі елдер үшін бір қатар ұқсас себептерден туындады. Біріншіден, ғылыми технологиялық прогресті жеделдете отырып, білімді жинақтау қарқынының жеделдете отырып, қоғамның даму қарқынының білім деңгейі мен ауқымына тәуелділігі де күшейе түседі. Мынадай жағдай жоғары білім жаппай болады, ал білім алу шарттары оның жоғары сапасын қамтамасыз етуі керек. Екіншіден, қоғамның экономиканың дамуындағы индустриалдық фазадан білім экономикасына және ақпараттық өркениетінің қалыптасу кезіне, кезең-кезеңмен өтуінің күрделі және қарама-қайшылықты процесінде жоғары оқу орындары мен олардың түлектерінің экономикалық және әлеуметтік рөлі артады. Университеттерде экономикаға енеді, ал ғылыми технологиялық прогресс пен экономикалық даму көбінесе экономиканың мамандармен қанықтылығымен анықталады. Үшіншіден, әлемдік ақпараттық өркениеттің қалыптасуымен бірге жаһандану процесі жүріп жатыр. Әр түрлі елдердің білім беру жүйелері жұмысының сапалы деңгейінің жақындасуын, жастардың дайындығының, атап айтқанда, түлектер мен студенттердің халықаралық ұтқырлығы үшін қажетті кейбір жалпыға бірдей өлшемдер мен стандарттауға сәйкес келуін, олардың жұмысқа орналасуын және білім туралы құжаттарды таңдауды көздейтін білім интернационализациясыз жүргізілуде. Төртіншіден, қаржы ресурстары шектелуі және материалдық-техникалық оқу базасы тез ескіріп кеткен жағдайда әлемнің технологиялық, экономиялық және мәдени тұрғыдан дамыған елдері қатарында елдердің өмір сүру мәселесі өткір қойылып отыр. Білім мен ғылым өндіргіш күштердің дамуының катализаторы болуы, адами капиталдың жоғары сапасы мен қаржылық капиталдың жетпеушілігінің өтеуге міндетті. Өту. Білім беруді дамудың қарастырылған әлемдік тенденциялары жалпы сипатқа ие. Сонымен қатар, білім берудің әр түрі мен деңгейінің даму үшін өздерінің мақсаттарына, ерекшеліктеріне, іске асыру сипатына және тиісті түлектердің дайындық деңгейіне қойылатын жаңа әлеуметтік талаптарға байланысты өзіндік тенденциялар бар. Екінші сұрақты келесі бастасақ, қазіргі уақытта европалық білім беру жүйелерінің көпшілігі Болонья келісімдері аясында білім беру жүйесін жетілдіруде. Болонья Европа елдерінің бірыңғай білім беру кеңістігінің құру процесі деп аталады. Оның басталуы 1999 жылы Болоньяда, Италия. Болон декларациясына қол қою арқылы жасалды. Онда Европа елдерінің жоғары білімнің ұлттық білім беру жүйелерін салыстыруға және сайып келгенде үлестіруге әкелетін негізгі мақсаттар тұжымдалды. Болон процесінің негізгі мақсаттарына 2010 жылға қарай қол жеткізу керек деп болжады.
Процестің басталуының ресми күні 1999 жылы 19 маусымда Болонья қаласында арнайы конференцияда 29 европалық мемлекеттің білім министрлері Европалық жоғары білім аймағы декларациясын, немесе Болон декларациясын қабылдаған кезде қабылданды. Болон процесі басқа елдердің қосылуына ашық. Одан әрі үкімет аралық кездесулер Прагада 2001 жылы, Берлинде 2003 жылы, Бергенде 2005 жылы, Лондонда 2007 жылы, және Лувенде 2009 жылы өтті. Қазіргі уақытта Болон процесі 47 елді біріктірді. Болон процесінің негізгі мақсаттары болып табылады. Ол жоғары білім берудің европалық аймағын азаматтардың жұмысқа орналасу мүмкіндігі мен ұтқырлығын дамытудың негізгі бағыты ретінде құру. Европаның зияткерлік мәдени, әлеуметтік және ғылыми-техникалық әлеуметін қалыптастыру және нығайту. Европалық жоғары мектептің әлемдегі беделін арттыру. Студенттер үшін күресте басқа білім беру жүйелерімен Европалық жоғары оқу орындарының бәсекеге қабілеттілігін қамтамасыз ету, қаржы, ықпал. Жоғары білім берудің ұлттық жүйелерінің үлесімділігі мен салыстырмалығына қол жеткізу. Білім беру сапасын арттыру. Университеттер европалық санынан тасымалдаушысы ретінде қарастырылатын европалық мәдени құндылықтарды дамытуға университеттердің орталық ролін арттыру. Болониядағы кездесуде декларация қабылданды. Оның мақсаты – жоғары білімнің европалық аймағын құру. Сондай-ақ жоғары білімнің европалық жүйесін әлемдік ауқымда жандандыру. Болон декларациясы ұлттық білім беру жүйелерінің алдына білім беру саласындағы Европаның бірлігіне ықпал ететін міндеттерді қоятын жеті негізгі ережені қамтиды. Алдарыңызды келтіріп отырған жеті ереже. Бірінші ереже. Европалық азаматтарды жұмысқа орналастыру мүмкіндігін қамтамасыз ету және Европалық жоғары білім беру жүйесінің халықаралық бәсекеге қабілеттілігін арттыру үшін дипломға қосымшаны енгізу арқылы салыстырмалы дәрежелер жүйесін қабылдау. Екіншісі, кіріспе екі циклды оқыту. Бірінші цикл кем дегенде 3 жылға созылады. Екіншісі, магистр немесе доктор дәрежесін алуға әкелуі керек. Үшіншісі, кең ауқымды студенттік ұтқырлықты қолдау үшін еңбек сыйымдылығынан сынақ бірліктерін қайта есептеудің европалық жүйесін, кредит жүйесін енгізу. Ол сондай-ақ студенттің оқытылатын пәндерді таңдау құқығын қамтамасыз етеді. ESTS. Ағылшынша айтқанда European Credit Transfer System негізге алынып, оны өмір бойы оқыту тұжырымдамасы шеңберінде жұмыс істеуге қабілетті жинақтаушы жүйеге айналдыру ұсынылады. Төртіншісі, оқушылардың ұтқырлығын едәуір дамыту. Оқытушылар мен өзге де персоналдың европалық өңірінде жұмыс істеуге жұмсалған уақыт кезеңін есепке алу арқылы ұтқырлығын кеңейту. Трансұлттық білім беру стандартын белгілеу. Бесіншісі, салыстырмалы критерийлер мен әдіснамалар әзірлеу мақсатында сапаны қамтамасыз етуде европалық ынтымақтастыққа жәрдемдесу. Алтыншысы, жоғары оқу орындарының ішіндегі білім сапасын бақылау жүйесін енгізу және оқу орындарының қызметін сырттай бағалау студенттермен жұмыс берушілерді тарту. Жетінші, жоғары білім берудегі әсіресе оқу жоспарларын дамыту, институт аралық ынтымақтастық,
ұтқырлық схемалармен бірлескен оқыту бағдарламалары, ғылыми зерттеулерді практикалық дайындау және жүргізу саласындағы қажетті европалық көзқарасқа жәрдемдесу. Міне осы жеті ережені қамтып отыр. Бұның бәрін біз өзімізді қазір өтіп жатырық, бәрін пайдаланып отырық. Елдер Болон процесіне ерікті түрде тиісті декларацияға қол қою арқылы қосылды. Бұл ретте олар өздеріне белгілі бір міндеттелерімен қабылдайды, олар кейбіреулері мерзімдерін шектелінеді. 2005 жылдан бастап Болон процесіне қатысушы елдердің жоғары оқу орындарының барлық түлектеріне бакалавр және магистр дипломдарына бірыңғай үлгідегі европалық қосымшаларды тегін беру басталды. 2010 жылға дейін Болон декларациясының негізгі ережелеріне сәйкес ұлттық білім беру жүйесін реформалау. Қазіргі уақытта 10 міндет туралы айту әдетке айналған. Жоғары білімнің жалпы жүйесіне аспирантура енгізу, жоғары білімге европалық өлшем беру және европалық білімнің тартымдылығын, бәсекеге қабілеттілігін арттыру, жоғары білімнің әлеуметтік ролін жүзеге асыру, оның қолжетімділігі, қосымша білім беру жүйесін дамыту, мысалы жоғары білім, өмір бойы білім алу. Сонымен қатар, қазіргі уақытта жалпы европалық білім беру және зерттеу кеңістігі туралы айту барған сайын қабылдануда. Болон процесі рухында білім беру реформаларын қажеттілігі бір қатар жағдайларға байланысты. Біріншіден, Европа өзін бір тұтас деп санайды. Жоғары білім бұл қоғамның қалыптасуына айтарлықтай әсер ететін сала. Сондықтан білім беру жүйелерінің бөлінуі әртүрлі Европаның бірігуіне кедергі келтіреді. Екіншіден, бір тұтас Европа еңбектің тауарлар мен капиталдың еркін қозғалысын болжайды. Демек, жоғары білім саласындағы біліктіліктерді салыстыру қажеттілігі туындайды. Онсыз жоғары білікті кадрлардың еркісіз қозғалысы мүмкін емес. Үшіншіден, жоғары білім ақш жетекші орын алатын бизнестің жоғары рентабілді саласына айналуда. Европа тек осы саладағы сәтті бәсекелестікке сене алады. Және үшінші сұрақтарымызды біз енді келесі сұрақта қарастырамыз. Бекіту сұрақтары бойынша осы үш сұраққа жауап берсеңіздер, сабақтың соңында және осымен сабақты аяқтаймыз. Сау болыңыздар.